Ассаламу алейкум, құрметті достар. Қазақ халқына бауырлас ағайын ел болып саналатын Түркияда, Сирияда және де басқа да мемлекеттерде табиғаттың залалынан дүние салып жатқан адамдардың саны мыңнан асып кеткен деген хабарды естідім. Әрине, зор күйзеліспен қабылдап отырмыз. Барлық дүние салып кеткен адамдардың жақындарына жүректен қайғырып көңіл айтамыз. Ауыр халде күй кешіп жатқан көршілес бауырларымызға тезірек сауығып кетуін тілейміз. Сондай-ақ осы тұста әлем бойынша ұйымдастырылып жатқан жеке кештерінен түскен қаражаттың бір бөлігін зардап шеккен отбасыларға көмек ретінде аударатынды айтқым келеді. Командама тапсырма бердім. Енді толық ақпаратты Димаш Ньюс сайтынан өздеріңіз бақылап отырсаңыздар болады. Әр отбасыға аманшылық тіледім. Аспанымыз ашық, әлем атты ортақ ұйымымыз апат пен зілзаладан аман болсын. Елімізде, әлемде тыныштық болсын, бейбіт заман болсын. Барлық әлем халықтары бақытты болсын.